5-6 жыл бұрын дәл осы сахнада Қайнар Алагөзов деген бауырмен айтысқан болатын маған. Сол бауырым іздемеден бастап, мына бол жанында деген әндерім бар ғой мен айтып жүрген. Соның бәрін өлеңін жазған айтыскер ақын Қайнар Алагөзов бүгін кешіме келіп отыр ағайын. Анасы барлық сөздің сәлем бидайын. Амандасу әртүрлі әр елдегі, мысалы ағылшындар хеллоу десе, орыс здравствуй деп мәнерледі. Қытайда немқұрайлы нихава деп, анесе дидон түстік кәрейлері. Үнділер намасте деп айтады екен, үйретті ғой сериалдың көбейгені. Ал мұсылман баласы амандаса, жаратқанның нұрына бөленгені. Ассалаумағалейкум деген сәлем, Алланың нұры жаусын дегендері. Алланың нұры жаусын өздеріңе, ақ төрештің ақ көңіл көрермені, тәуелсіздік мерекең құтты болсын. Қазақтай қайсар халық әлемдегі, тәуелсіз қазағымның ерлері мен, тәуелді сол ерлердің тәуелді угай-ай әйелдер ауай. Қосқан өнер еді ол, өнердің ішіндегі өлең еді, өлеңнің ішіндегі айтыс деген байғалықтың ақ сүйек төленері. Бұл күнде Қайнар қайда, төреш қайда, мен жерде бұл жұлдыз ғой төбедегі. Жарқырап тұрғанына таң қалмаймын, өйткені бұл оқтаулы берен еді. Әнді қалай сызылтып әдем айтса, дәл сондай қара өлеңнің шебер еді. Бүгінгі беделіңмен шақырсаңыз, Пугачева Аллада келер еді. Екі түйір күйеуін ертіп келіп, еліңді қуанышқа бөлер еді. Тоңғанда Астананың аязына, оймароз-мароздайтып берер еді. Хаваның жерге тимей тұрған шақта, бұлай төмен демеуің керек еді. Ауылдан домбырамды даңғырлатып, Астанаға алдырдың, угай-ай неге мені. Ағайын беріп отыр, біз жаққа мән оу, ақынға жарасама қылжақтаған. Жалғасын әрмен қарай ақын досым, жасынан жорға мініп зыр жаттаған. Күн сайын экранға елеңдейміз, жаңа бір естілер деп сіз жақтан ән. Дегенменен ән басқа, айтыс басқа, еліңе сөз ұсынсаң дұздап тағам. Шынымды айтсам сағындым арыныңды, өзендей қысы жазы мұзғатпаған. Тым жақсы ел мақтаған ақын едің, әнші боп кеткенің не угай-ай қыз жақтаған. Сөйттің ғой. Саған не дейін, әй қайнарым саған не дейін, сөзіңе жауап берейін, уақытыма сәл шығын. Кім келіп кімдер кетпеді, өзендей өмір өтпеді, сағымдай қысқа қамшының,
Ахан сермен салбыржан, өлеңін әсем ән қылған. Естіліп жатыр әр қырдан, оу, тыңдаған сайын таңсығым. Нартай деген дария барай, мен сондағы бір тамшымын. Немересімін тумаған Мұқағали мен Шәмшінің. Өлеңім менен әнімде, оу, жазуды тұр ой жамсырым. Ақын боп жүрсең сыйлысың, әнші боп кеттің деймісің, әй, бұл пікіріңе қарсымын. Сүгірдей сөзін саптаған, алтын мен сыртын қаптаған, ел мақтап қыз жақтаған, әй, мен ақын әрі әншімін. Басқалар қосап қайнарым, ерінбей еңбек ет дейді. Шетелден жұлдыз шақыртып, сол дәрежеге жет дейді. Ел басына күн туса, Пугачева алла мез, оу, жаратушы алла рет дейді. Киркоров пенен Галкиннің ай, ештеңесі де кетпейді. Қазаққа бәрібір қазақтай, жан ашып қызмет етпейді. Миллиард қытай мың кәріс, миллион орыс мың неміс, келгенмен бәрі бір туған, оу, бір қайнарыма жетпейді. Сыртқа талай сенем деп, ту сыртымнан оқ түйді. Өзіме сойған соғымнан, әй, өз жақындарым етшейді. Алала деп, алала деп, алала деп, алала деп. Әй, байтақ далама қарашы, о, далама мынау қарасам, әй, қанаты құстың талардай. Көлденең өткен көк атты, қызығып көзін салардай. Тәуелсіздіктің жолында Бөгенбай менен Қабанбай, шапырашты Наурызбай, Махамбет пен Исатай, оу, күрескен екен аянбай. Қайраттан қалған елдігім, әй, мұз үстіндегі алаудай. Ән ұранымдай шарықтап, желбіреп тұрсын жалаудай. Осы дәл осы күнді көп күттім, жаздан сап күткен маралдай. Таңертең ерте ояндым, оу, ұйқыдан тұрмай қалардай. Сағатқа қарап сәт сайын, алаңдай бердім алаңдай. Ке асықтым кешке жеткенше, оу, ауыз ашатын адамдай. Жақсының бірі қайнарым, жақсының бірі қайнарым, озатын топтан тарланым. Қуанышты боп тұрмын, жақсы бол кеште болғаным. Айтысарыңды білгенде, дайындығыңды қамдадым. Шығарда неге қолыңа, оу, бір шапан ұстай салмадың. Ақыны шапан шешпесе, оу, бір күні киер жәнжағың. Ойыңда болсын бауырым, өзім деп айтты оғланым. Кезегіңді ал жәнім, өлеңнің төкшім маржаным. Әй, кім керек айтпесе, оу, костюмің мен шалбарың. Бір соққың қосы болса солдан келген, сабырға шақырайын соңған дермен. Шапаныма қазылар қам жемесе, өлеңіме ел талай ғонбал берген. Бұл костюм шалбардың да орны бөлек, сатып алдым атағы заңғар жерден.
Алтын адам отандық брендіміз деп, отандастар қуанып барған жерден. Нұрсұлтан Назарбаев өзі барып, үстіне костюм шалбар алған жерден. Және де қазақтарым киіңдер деп, елінің назарына салған жерден. Отандық өнімдерді пайдалансам, еліме көмегім ғой қолдан келген. Жігіттер, сендерге де кеңес берем, бағасы да қолайлы арзан келген. Дәл осындай костюмді кең жағалы, бұрын соңды тек қана ханнан көргем. Төсіне төрт тұяғын тең бассын деп, төрт түйме қадапты ғой қайран жеңгем. Ойым кейде сырмалып таңға запқа, кегездері батады жан ләзатқа. Негізі төреш менің досым еді, біз бірдей таңғаламыз әр ғажапқа. Досыммен қалжыңдассам айып болмас, дұшпан ғой шамданатын сәлмазаққа. Ағайым бұл негізі ашық ауыз, қанеки ақ төрешті алмазақта. Оңашада отырып өлең жазсам, айтып қоя береді бар қазаққа. Сон айтады дос қайнарда, басымды қатырмайын басқай бас қойларға. Мен жамандағаннан не табасың, досты да тең-теңіммен қоспайым алла. Келесап ашық ауыз адам дедің, бұл сөзің шын сөзің бе, бас пайдаң ба? Ашық ауыз екенімді мойындаймын, бірақ та Рамазаннан басқайларда. Ей, басқайларда, ей, уай, қайнарда мен сияқты аңғал ұлан, баталған ауылының шалдарынан. Өзіңмен қимай-қимай қоштасамын, уақыттың жүйріктігі салдарынан. Аман есен жүре бер, аузын ашса туған жерің көрініп әр жағыннан. Ей, әр жағыннан, ей, қазақтың барлық ұлы тату болсын, басы толған білім мен ақыл болсын. Төреш, ақ төреш қоштасайық деп айтты ғой, кешиесі айтқанда мақұл болсын. Сөз соңында халқыма тілек айтсам, сөзім исі аңқыған әтір болсын. Ағайын ұлдарыңыз еңбегімен еліне ескендірдей жақын болсын. Нұрлан Өнербаевтай сырбаз болсын, не болмаса шүкеніп батыр болсын.
Мейрамбек Бесбаевтай абыройлы, Қыдыралы болманыптай батыл болсын. Сәкендей қазағына жақын болсын, Сәкендей басы толған ақыл болсын, Ұлдарың ақ төрештей әнші болсын, Немесе мен сияқты ақын болсын.